Алматыда тазалық мәдениетін қалыптастыруға барынша күш салып жүрген аула сыпырушылардың еңбегі көбіретте бағалана бермейді. Таңсеріде елден ерте тұрып қолына сыпыртқы ұстаған аула тазалаушыларына жандарға жанашырлық танытқан нағыз Алматы қоғамдық қоры арнайы бақылау жариялады. Толығырақ тілшіміз Алмас Садуақас әңгімелейді. Аула сыпырушының еңбегерін, бірақ бұл жұмысты көп адам бағаламайтын өкінішті. Алматыда аула сыпырушының жұмысы таңғы сағат 6-дан басталады. Яғни қала тұрғындары ұйқыдан оянғанша, аула да таза, айнала да көрікті. Айлық еңбегі ақысы 40 мың теңгеден аспайтын қарапайым жандардың еңбегі еш кетпесін десеңіз, қоршаған ортаны ластамаңыз. Қаладағы осы әлеуметтік мәселеге назар аударған белсенді топ биыл 4-ші жыл қатарынан ең үздік аула сыпырушы байқауын жариялап отыр. Оған қатысуға 100-ден астам өтініш түскен. Жақсы бір байқау, осындай байқаулар көбірек болса, меніңше жаңа Алматы қаласындағы аула сыпырушылар өздерінің жұмысына деген белсенділігі артады ғой деп ойлаймын. Байқаудың бастамасына қалалық мәслихаттың депутаттары шақырылған, оларды Мамыр 7 ықшам ауданында орналасқан ауланы көріктендіруге атсалысты. Ал байқауға қатысуға өтініш беру 15 маусымға дейін жалғасады. Биыл ең үздік аула сыпырушы байқауының жүлде қоры 650 мың теңге. Бірінші орынды иеленген тазалық сақшысына 200 мың теңге сыйақы тағайындалған. Дауыс беру онлайн жүйесі арқылы нағыз Алматы қоғамдық қорының әлеуметтік парақшасында жүргізіледі. Алмас Садуақас, Әбен Нарымбаев, 24 KZ, Алматы.